Дегенмен халықтың даусынсыз президент сайланбайды, халықтың даусынсыз әкім де сайланбайды, халықтың даусынсыз ақын да шаппайды. Сондықтан менімен бірге айқайлап күш беріп отырайық екен. Ағайын! Дейтін адам бар ма? Айқайлаңыздар екен. Ағайын! Туысқандарды бір тексерейік. Шуылдақтар! Әрқашан қазанында сүт қайнаған, ешқашан жүрегінен түк таймаған. Біздің қазақ ежелден батыр халық, баласы үйде емес сырт ойнаған. Бұрынғы замандағы қазақтарым айқайласа жауынан түк қоймаған. Ал енді бұл заманды қазақтардың неліктен дауыстары шықпай қалған. Сауытбек көкемізбен той-тойлаңдары, ұлты бар анамызға пай-пайлаңдары. Шуылдақтар күніге той жасамайды, кәнекей шуылдаңдары, айқайлаңдары. Тойдағы зары топпенен, қазан қайнар отпенен, аталарым аман ба, аузынан бата кетпеген, апаларым аман ба, пенсиямды алам деп күн санаған еппенен, ағаларым аман ба, арзаншылым шекпеген, жеңгелерім аман ба, тойға барсаң ішпе деп, ағамның миын жеккеген, әнге бөлеп көлдірді, қосаққуын тербелді, Ағотауға беттеген, Сауытбектей көкеміз, ұлты бардай той қылуда көппенен, дәл осындай қуаныш болмасын бізден тым алыс. Әр қазақтың үйінде бола берсең деп келем болғанда сыртым өлең, ішім өлең, өнермен сыйлы болам кісіге мен. Келінжан бұл әулетке қош келіпсің, бұл жақта пысық атаң пысық енең. Кеше ғана қарсы алдық жаңа жылды орыстың бойға берген күшіменен. Жаңа жылда жаңа өмір бастайым деген таңғалдым ғой сағынның ісіне мен. Сағынғали ұлдарың айғыр екен, жылқы жылы келгенде кісілеген. Өнермен қанат қағып самғаппын ғой, бәріңе өлең жырды арнаппын ғой. 40 градуста үйленіп не көрінді, осылай өлең жырды жалғаппын ғой. Сағын әйеліңмен жылы жату үшін бауырым жұрттың бәрін жаураттың ғой. Менің де талай жағдай жүресімде, талайдың бойдақ жүрген күн есімде. Сағынғали үйленгенің құтты болсын, келінмен енді өмір сүресің бе? Сен бүгін Қоңыраттан қыз алыпсың, мынаны құлағыңа ілесің бе? Қоңыраттың қыздары қиын болады, үйіңде енді мәз боп күлесің бе? Несіне үйлендім деп мәзіп жүрсің, қасаққа кіргеніңді білесің бе? Жағынан шабытсам ал еседі ғой. Сіздерді ақын көрбеніп төседі ғой. Қыста үйленді деп айып көрме, бастысы жылы салған төсегі ғой. Боранда баламенен ит құтырады, бұл әшейін халықтың өсегі ғой. Өзім қыста үйлендім, енді әйелім жазда босансың деген есебі ғой. Сүймейтінің сағанда айтатұғын бар ақылым, жан болсы жаман жарды сүймейтұғын. Бұл елге қасқыр келін болып жүрме, келіп ақ бір әулетті билейтұғын. Бұл елге қатал келін болып жүрме, енеңнің де бетінен сүймейтұғын. Бұл елге аңғал келін болып жүрме, қамырды аяғымен илейтұғын. Бұл елге шолжан келін болып жүрме, шортектен басқа ештеңе кимейтұғын. Дәл ұлтуар анамдай ағана болды, ерінің басын төрге сөйлейтұғын. Ағайын, ағайын, берме назар бұрыңдар, ақындармен қосылып, шапалақты ұрыңдар. Айналайын келінжан, келген мынау еліңе, жол жаппайтын келін бол, сен өсірген еліңнің арын аяқ астына қолдатпайтын келін бол. Бәрін
атаңда, ұл туардай атаңда, ардақтайдың келін бол, ел мақтайдың келін бол, ер жақтайдың келін бол. Е Алла осы келінге төле бидің келіні, дана гүлдің жолын бер, келгені де есілмес, шаңырақ отын өшірмес, абыройлы өмір бер Бастайық беташарлық енді рәсім, ортаға келді қартың, келді жасың. Бұл қазақ әрі уақыттан аттамайды, аманатқа алған соң ол мұрасын. Талайдан бұл әулеттің шаңырағы көпшілікке пана боп табылады. Осы әулеттен өтіп кеткен әруақтар бар, болған өз заманының саңлағы. Мәмбет әлі атаң Рысбибі апаң өткен, оған да көркем жығын табылады. Шатай мен Бертай атаң өтіп кетті, ақындар қалай тілден шаңылады. Одан кейін Мәкендей тағаң өткен, болған өз ортасының саңылағы. Ағайын бір қошемет ұрыңыздар, солардың аунап түсін әруағы. Келінжан пісіп тұрған жасарайсың, сондықтан әдеміңнен асалмайсың. Әруақты сыйлаған көпшілікке құрметпен ізет сәлем жасағайсың.